арман мақсатты айқындап алу. Яғни сіз арман мақсат, көп адам армандай береді ғой, бірақ та олар адамдардың көп армандаған кезде не істейді? Сіз де армандайсыз ғой, миыңызда армандайсыз да, миыңызда ойлайсыз. Қазір ананы армандайсыз, ертең ананы армандайсыз. Яғни сіздердің армандарыңыз тек қана миларыңызда, ойларыңызда ғана жүреді. Бірақ та оны іске асыру үшін сіз оны қағазға қондырып жазу керексіз. Яғни сіз тек қана ойыңызда жүріп, бүгінгі арманыңыз ертең ұмыт қалып, ертең арманыңыз бір күн ұмыт қалып, күннен күнге сіздің арманыңыз өзгере беретін болса, онда ешқандай арманыңыз іске аспайды. Сол үшін көп адамдар ананы ойлаймын, мынаны ойлаймын, мен ештеңеге жете алмаймын деген сияқты адамдар өз-өзіне сенбей жатады. Өйткені олардың нақты арман мақсаты айқын емес. Сол үшін біз өзіміздің ойлаған арманымызға жету үшін, жетістікке жету үшін не істеуіміз керек? Өзіміздің осы ойымыздағы арман мақсатымызды нақтылап жазуымыз керек. Яғни кітапқа түспеген арман, ол арман емес, ол арман іске аспайды. Сіздер армандарыңызды нақты жету үшін нақты жазыңыздар. Мысалға, Алматының қақ ортасынан 3 бөлмелі, мынандай квадраттағы, мынандай деп нақты жазу керексіз. Яғни сізге қандай үйді ұнатасыз, сіз соны нақты жазу керексіз да. Мысалға, маған машина дей салмай, маған Toyota Camry или болмаса Lexus деген сияқты мынандай болса екен деп нақты жазу керексіз. Мысалы үшін мен өзім айтайын, менің бір бөле әпекем болған. Кішкентай кезде адамдарда енді бір естелік дәптер болады ғой. Мысалға, сіз ертең не істейсіз, бүгін не істедіңіз, қызық үшін мұғалім жаз деген кезде жазасыздар ғой. Сол кезде не істеген? Кішкентай болса да, енді өсіп жасөспірім кезінде ол уже өзінің өмірлік жарын жаза бастағанда, сонда ол кісі не деп жазған? Менің жарым бойы ұзын, беті әппақ, мынандай жағдай, мынандай айлық алатын болса екен, мынандай машинасы болса екен деген сияқты көптеген армандар прям күшті қылып жазған. Не істеген? Сонымен ол жазғаны уже арман дәптері қалған үйінде, 2 жылдан кейін ол уже ұмытып кеткен армандарын. Бірақ та ол өсіп жетіліп, тұрмысқа шығып, сонымен 2 жылдар өтіп кеткеннен кейін өзінің несіне барады ғой, үйіне қыдырып, күйеуіне. Сол кездерде ол күйеуіне жаңағы бұрынғы альбомдарын көрсетіп отқанда, арасына жаңа кішкентай өзінің арманын жазған естелігі шыққан кезде, соны оқыған кезде уже оқыса, өзі ұмытып кеткен, бірақ ол арман жазған. Оқыса, өзінің жары тура өзінің тұрмысқа шыққан жарымен бірдей болып шыққан ғой. Сол үшін мен сіздерге айтатыным, өздеріңіздің нақты, мен мынанша табыс тапсам екен, сол табысыма мынандай нәрсе жаратсам екен, яғни маған мынандай болса екен деп, өз армандарыңызды міндетті түрде қағазға жазып, қағазға қондырыңыздар. Сол үшін бұл бір нақты адамдардың нейрон жағынан болсын, адамдар өз-өзін ақша қабылдау, арманын қабылдау жағында кітапқа жазған арман, ол сіздің нейроныңызда қабылдайды. Одан кейін ол іске асуда мүмкіндік өте жоғары болады. Және де арманыңыз жазасыз, және өміріңізде соған бірге бір жасайтын боласыз. Сіздерге бүгінгі беретін сабағым, яғни нақты арман болу керек. Жаңа айттым ғой, сол үшін сіздерге тапсырмада бергім келіп отыр. Нақты өздеріңіздің арман мақсаттарыңызды айқындап, бұлай болса екен деп бір қорқып қабылдамай, олай армандамай қойшы, бәріне оған жетпеймін ғой деген сияқты қорқыныштардан. Мысалға, сіз қазір бір ауылда отырған болсаңыз, ешқандай жағдайыңыз ештеңеге жар бермейтін болса, қорқпаңыз. Мен Алматыға көшіп келем, Алматыдан үй алам, или мен шетелге саяхаттаймын деген сияқты. Оған бар ғой әлі. Менде ақша жоқ қой, ол ақшамен қалай табамын, қазір менде ешқандай оған мүмкіндік жоқ қой деген сияқты қорқыныштармен емес. Қорықпаңыз, бірінші Алладан сұраңыз, және өз-өзіңізге сеніңіз, нақты қорықпай арман мақсаттарыңызды жазыңыздар. Қаншама жақсылыққа жеткілеріңіз келеді, соның барлығын жазыңыздар, жазып қойыңыздар дегім келеді. Және де сіздерге тапсырма осы сабақты, яғни бүгін кешкісін барлықтарыңыз міндетті түрде, дәл қазірдің өзін жазсаңыздар болады, міндетті түрде кемі 10 арман мақсат, нақты, бірінші қайсы, екінші қайсысы, нақты 10 арман мақсат жазыңыздар.